Бүгінгі брифингте білім беру ұйымдарының жұмысымен қашықтан оқытудың жағдайы туралы сөз қозғалды. Облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Гүлназ Сүлейменова мектепке дейінгі ұйымдардың жұмысына тоқталып, барлық балабақшаларға жолдама электронды жүйе арқылы берілетінін еске салды. Бос орындар балабақша.акт.кз сайтында орналастырылған. Сондай-ақ спикер облыстағы ерекше қажеттіліктері бар балаларға білім беру жағдайын айтты. Бүгінгі күні облыста мұндай 6370 бала тәрбиеленуде. Келесі бұл арнайы білім беру ұйымдарына байланысты айтатын болсақ, облыста 3 балабақша бар арнайы білім беру ұйымында, және 4 арнайы білім беру ұйымы бар. Соның ішінде 2 арнайы білім беру мектеп-интернаты толық қашықтық форматта жұмыс жасап жатыр. Бұл Жайсандағы арнайы білім беру ұйымы және есту және көру қабілеттері бұзылған балаларға арналған мектеп-интернатымыз бұл Ақтөбе қаласында орналасқан. Ал 2 арнайы мектебіміз бұл 7-ші арнайы мектеп және психикалық дамуы тежелген балаларға арналған мектеп балабақша. Бұл 2 мектебіміз қазіргі таңда кезекші топтармен, кезекші класстармен жұмысын жалғастырып жатыр. Ал 3 арнайы балабақша бұл да кәдімгі мектепке дейінгі балабақшалар сияқты өзінің кезекші топтарда қызмет жасауда. Орта білім мәселесін сөз еткен басқарма өкілі қалада күрделі жөндеу жүргізіліп жатқан мектептерден басқа мектептерде кезекші сыныптар ашылғанын еске салды. 6 мектеп жөндеу жұмыстары аяқталған соң кезекші сыныптарды ұйымдастыратын болады. Бүгінгі күні мектептерде үй тапсырмалары оқу тапсырмаларымен ауыстырылды. Оқу тапсырмасының көлемі Білім және ғылым министрлігінің бұйрығымен бекітілген ұсынымдарда көрсетілген. Берілген тапсырма тәулік ішінде орындалып тапсырылуы тиіс деген Гүлназ Сүлейменова бағалау тәртібі бүндегі өзгерістерді тағы бір мәрте түсіндіріп өтті. Биылғы ерекшелік жаңа бір бал менен 10 балдың арасында қалыптастырушы күнбе-күнгі бағалау болып жатыр. Бұл жерде, яғни, бала күнбе-күнгі сабақты қалай дайындалды, осыған байланысты міндеттерде бағалау министрліктің бұйрығында өзгеріс енгізілді. Және де 90-дық баға қандай жағдайда шығады деген сұрақтарда болып жатыр. Ол бойынша да айтып өтейік, бұл бір жиынтық, яғни 90 бойынша жиынтық бағалау болады, және бөлім бойынша бір жиынтық бағалау, яғни сор-сочи дейді, сол бір-бірден болады да, және қалыптастырушы бағалау. Соның проценттық қосындысының негізінде қалыптастырушы бағамыз, яғни 50% болатын болса, қалғаны 25-25-тен 100%-дық бағамен мына біздің мұғалімдеріміз балаларымызды 1-90-ның соңында бағалайтын болады. Биылғы оқу жылында қашықтан оқытылатын мектеп оқушыларын интернет желісімен қамтамасыз ету үшін жергілікті бюджеттен 492 миллион теңге бөлініп, 14 мыңнан аса роутер сатып алынды. Роутерлерге білім тарифі жүктелген. Қалған оқушылар қамту аймағы бойынша байланыс операторларының сапалы интернет желісімен қамтылды. Мектеп балансындағы 12550 компьютерлік техника мұқтаж отбасыларға таратылды. Республикадан 19146 жаңағы техникалық компьютерге сұраныс берілді. Облыстық бюджеттен 5900-дей тағы да сұраныс берілді. Осылардың ең біріншісі міне 2 партиямен келіп жеткізілді. Бұл бойынша да біз баспасөз құралдарында ашығын айтып көрсетіп, қай жерлерге қалай біз таратып жатырмыз, ата-анаға, мектептерге бұлардың барлығы көрсетілді. Кеше ең бірінші мына қыркүйектің басында 660 жаңағы компьютер келген болса, ол жерде қашықтан оқыту форматына қажетті барлық бейне камералары, микрофондары, Wi-Fi байланыс құралы өзінің ішінде барлық құрал жабдықтарымен келді. Кеше күні кеше 1654 компьютерді тағы да мына қаланың 39 мектебіне және облыстың 4 арнайы мектебіне тараттық. Қалған 22 мыңнан аса компьютер облыстағы білім беру мекемелеріне қазан айының 10-ына дейін жеткізіледі деп күтілуде. Білім басқармасының өкілі санитарлық-эпидемиологиялық жағдай түзелген кезде дәстүрлі режимге көшу жүзеге асырылатынын атап өтті. Толық дәстүрлі форматқа көшу туралы соңғы шешімді мемлекеттің бас санитарлық дәрігері қабылдайды. Жанар Чапаева, Тәулік.